Жуырда Қытай Халық Республикасына жұмыс сапармен барған облыс делегациясы Шиелі ауданында тампонаждық цемент зауытын салып жатқан Гежуба Групп Цемент Ко ЛТД компаниясының басшысы Ли Мин Мырзамен кездесіп, зауыт құрылысына қатысты жұмыстарды тағы бір пысықтады. Қос тарап зауыт құрылысын биыл 1990 айында аяқтау жөнінде келісімге келді. Сондықтан қазірден индустриялды-инновациялық даму бағдарламасы аясында қолға алынған жобаға баса мән беріліп, құрылыс қарқын ала бастады. 400-ден астам жұмысшы зауыттың жүрегі алып мұнарадан бастап бірнеше нысандардың іргетасын қатар қалауда. Тампонажды цементті әдетте мұнай, газ және уран өндірісінде пайдаланады. Соның ішінде жер астынан қара алтын қорын сорбалы процесінде кеңінен қолданылады. Цемент зауыты іске қосылған сәтте 1 миллион тонна өнім шығарылады деп жоспарлануда. Қазір мұндағы жұмысшылардың тең жартысы жергілікті тұрғындар. Қазіргі таңда негізгі құрылыстың 30% аяқталды. Жалпы 6000 литр цемент құйылып, зауыттың негізі мұнарадан бастап бірнеше нысанның іргетасын салып үлгердік. Зауытта пайдаланылатын құрал жабдықтардың жартысы Қытайдан әкелінді. Біз осы жыл соңына дейін зауытты салып бітіріп тапсырамыз. Әзірге бәрі жоспарлағандай жүзеге асып жатыр. Жаңа зауыт Шиелі ауданындағы индустриалды аймақта орналасады. Кәсіпорын толық іске қосылған мезетте 260 адам тұрақты жұмысқа қабылданбақ. Жалпы Қазақстан мен Қытай үшін бұл индустриялық жобаның Бұл үлкен индустриялық жобаны іске асыруға 500 жұмысшы тартылды. Қазіргі таңда 400-ы кәсіпорында еңбектеніп жатыр. Қалғандары күн райының суықтығына байланысты келе алмады. Десе де біз құрылысты тоқтатпадық. Зауыт құрылысына қажетті шикізаттар түгел осы Шиелі маңайынан әкелінуде. Алдағы уақытта зауыттан шыққан өнімдер Ресей, Қырғызстан, Өзбекстан елдеріне экспортталады. Қазіргі таңда кәсіпорын басшылығының қаржылай қолдауымен жергілікті жерден 60 адам Шиелі агротехникалық колледжіне білім алуда. Жыл соңына дейін бұл жас кадрлар Қытайдағы озық кәсіпорындарда тәжірибе жинақтап келеді. Бүгінгі күнде бұл жерде 431 адамның 60% жергілікті жердің жұмысшылары жұмыс істеп жатыр. 230-ның үстіндегі адам. Аудан бойынша индустриалдық аймаққа 96 гектар жер белгіленген. Соның қазір 46 гектарында осы тампона цемент заводының құрылысы жүріп жатыр. Гежуба Шиелі цемент заводы Қазақстан мен Қытайдың 51 бірлескен жобасының қатарында. Кәсіпорын басшылығының айтуынша, сәтін салса, жыл соңына таман зауыт алғашқы өнімін шығара бастайды. Айгүл Қожақова, Бекболат Әбденов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан.